Бұл еліктер бәлкім күн райының күрт суытатынын сезсе керек. Қазгидрометтің хабарлауынша, бүгін еліміздің бір қатар аймақтарында бұрқасын соғып, көктайғақ болады. Ақмола және Павлодар облыстарында ауаның температурасы 10 градусқа дейін төмендеп, секундына 15-20 метрлік күшті жел тұрады. Қар жауы ықтимал. Ал еліміздің оңтүстік өңірлерінде қар жауып, көктайғақ болады деп хабарлайды синоптиктер.